Evsiz Kazakistan'ın, evsiz Kazakistan'da Kazak Hanlığı'nın kuruluğunu 550. yılında Türkiye Akademisi'nden bu sayılığı alıyor. Benim özüm için ülkem vakıt, ülkem hakkını Türkiye Akademisi'nin bastığı Darhan Mirza'ya bu sayılığı için köp köp rahmet ayıtamın. Kuday kalırsa kendisi halkı Türkiye'de de Kazak Hanlığı'nın kuruluşunu 550. yılını bir cinalısman kutluktaymış. Barinizi Türkiye'ye çağıralım. Köp rahmet. Başka da kutluluklar, başka mümkünlüklerdeki alanlar, mesela bir kere de kutluluklar, bir kere de
Radim Bulat Uzoz, Anlıkın Rizaç'la Kudriye Boku. Bunda Kazakhan'da bir sürü yüzlerinde tefis gibi bir yaşayan üstünde Akbarımız Kekar'la Şokan'ın da aynalışkan, Şokan'da kızışkan
çağırmanın biri o favorisi idi. Sonu okup oturup 19-20 asırdan sonra 60 yıllardan başlayıp bizde kazak kalıplarında biraz yerinip kalganız. Əsirəsi tarixçilər. Braşazdı, Talaslı, Tatar kalıpları benim aysızlık degen deyim. Al, mağın en kereği osu eskertkişti Tatar kalıpının eskertkişi mi, jadigerlik mi, kazak kalıplık mi, дегенде азыптар үшін бір ғана оның қай жерден табылғаны кімнің зерттегені емес ең бірінші. Осының тілі айтып беру керек қой. Қай кезде жазылған? Ол кезде 16-шы ғасырда қазақ тілі деген жеке тіл де жоқ. Татар тілі деген де жеке дүниежүзіне танылатын әдеби тіл жоқ. Бірақ соған қарамастан 16-шы ғасырларда, 15-ші ғасырларда түрік dünya yüzünü Türk halklarının yazma edebi tülü oldu. Onu Avrupa kalımları Şahatay tüldüydü, Ors kalımları Orta Ziyalık yazma edebi tüldüydü, Orta Kasırlık. Son tülde yazılgan degen de söz oldu. Çok Kazak tülde yazılgan, çok Tatar tülde yazılgan. Əsirisi Ərini men Tatar kalımlarını ayıptamaymın. Bütkünü ескерткіш татар жерінде табылды. Татар ғалымдары бірінші дүниеге әйгілі етті. Сондықтан олардың бұны емдеуінде бір провалары бар сияқты көрінеді. Бірақ осыны зерттеп барып айту керек қой деп қолға алып, сол 60 жылдардың басынан бастап оқып қолға алып, 1900 бұл кітап қай жылы шықты? Біздің адамдарымыз жазып 87 жыл ма? Біреу алып келем деп отырып ұмытып қалыппын. Ұмытып кеттім жаңа. Мына менің кітабым. Сонда Березиннен кейін 135 жылдан кейін екінші рет ескерткіштің мәтінін, текстін мен жарияладым. Бірақ арабша жазылған түрінде емес, қазіргі жазуымыз бойынша транскрипцияланған түрінде жарияландым кітабымда. Өйткені қазіргі қазақтардың ешбіреуі, ғалымдарының өзі араб әрпімен жазылған дүниені сылдыратып оқып бірден көзін қанықтыра алмайды. Сондықтан қазақ халқының тарихына қатысты ескерткіш болғаннан кейін ең алдымен қазақ оқушылары оқысын деп қазіргі әрпімізге көшіп транскрипция жасадым. Ең 4 жыл уақытым кетті транскрипцияға. Өйткені көп беттері көп ескерткіш қой. Оны менде қайбір арабша сылдыратып оқитын адаммын. Біздер латынмен сауаттанған ұрпақпыз. Менің жасымдағылар ең бірінші сауатқа латын әліпбиімен ашқанбыз. 40-шы жылдан бастап, 1940-шы жылдан бастап қазіргі алфавитімізді оқып шықпай. Сонда әуелі араб әріптерін үйрендім. Ежіктеп оқитын болдым. Тіпті осыны бітіргенше ежіктеп оқудан басымды алмадым. Өйткені барлық сөз қазақша емес, түсініксіз сөздер. Ішінде айтып отырған ойы, не айтқысы келіп отыр осы сөйлеммен соны тану керек. Сондықтан бар күшімді салып 4 жыл күндіз түні де мен енді басқа жұмыстар болды ғой. Осының транскрипциясын жасауға, қазіргі әріпімізге аударуға тырыстым. Аударып алғаннан кейін зерттедім. Лексикасын зерттедім, сөздерін. Қай тілдің сөздері басым? Қай тілде бар сөздер бар ішінде? Ішіндегі араб, парсы, әсіресе парсы сөздері көбірек. Өйткені бұл ескерткіштің алғашқы жартысына жуығы біздің атамыз, Қадырғали атамыз, бейіміз сауаттыда болған ғой. Сол кімнің Рашаддиннің тауарихын алып содан аудармақ болады. Тегі орыс ғалымдарының айтуы бойынша да Барахковтың айтуы бойынша қой деп Лакшагов жақсы білмеген парсы тілін өте нашар аударған, аудара алмаған Березиннің айтуы бойынша. Ал мына қалған өз жартысынан біразын өзім зерттеп өзім жаздым дейді ғой тарихта. Сол өзі жазған жағы сөз жоқ түркі тілінде. Түркінің біреуінің тілінде, екеуінің тілінде.
aytan kazak tilinde. Bir tep-tegiz kazak tilinde emes, Şağatay tilinde jatın. Өйткені Шағатай тілі дегеніміз 16-шы, 15-шы, 16-шы, 17-шы ғасырлар, тіпті 18-шы ғасырдың өзінде түркі халықтары үшін бір ортақ жазба әдеби тіл болды. Сондықтан стилі, жалпы стилі Шағатай тіліне. Міне осыны зерттеп, қай тіл екенін зерттеу үшін осында отырған лингвистер жақсы біледі. Ең алдымен фонетикалық жүйесін білу керек. Екінші морфологиялық амал тәсілдерді іздеу керек. Қай қазіргі түркі тілдерінің қайсына берілді? Септік жалғаулары, жіптік жалғаулары, тәуелдік жалғаулары қайсына дұрыс келеді? Осындайларды зерттей отырып, ақырында мына татар ғалымдарымыз әсіресе өте күшті ғалым деп есептеймін. Осман тілімі өзі білетіндер бар ма қазір? Бар ма екен татар ғалымы Осман деген тарихшы? Сол татар тілінде деп таза айтты. Тіпті керек десеңіз Қадырғали татар өзі, татар түмен татары. Тілі түмен татарларының тілінде шыққан, ана тілі татар тілі дегенді айтты. Соны әрине ғалым болғаннан кейін правасы бар ғой, сонымен айтысуға тура келді. Жоқ, Қадырғали Азия, Орталық Азияның адамы, оның ішінде қазақ және оқыған жері мына орта не өзіміздегі әлгі Орта Азиядағы медреселерде оқыған тілі ана тілі қазақ тілі, а бірақ жазғаны сөз жоқ, сол тілдегі тәртіпке бағынып Шағатай тілінде жазуға тырысқан дегенді айтып, қысқасы редакторы етіп кітаптың татар ғалымы жақсы ғалым қазір дүние салып деп естідім, біраз болыпты. Ерген Рахимович Кенішевке бардым алып, оқыңыз бастан аяқ. Міне оқыңызда редактор болыңыз, егер дұрыс десеңіз. Менің айтқаным қандай, дұрыс па, бұрыс па, әйтеуір кітап ретінде шығаруға болады десеңіз, редактор болам деді. Әрине менің айтқаным бұл қазақ халқының ескерткіші, қазақ мәдениетінің жәдігері дегенімді баса барлық жерде айтып отырдым. Соған көніп осы кітаптың ең алғашқы бірінші шыққандағы редакторы Ерген Рахимович Кенішев болатын. Сөйтіп кітап шықты, орыс тілінде жаздым. Өйткені айтысу керек болды ғой. Қазақ тілінде айтсам көптеген енді әсіресе орыс ғалымдарымен айтысу керек болды. Орыс тілінде жазып жүрген ғалымдармен. Өйткені түркология өздеріңіз білесіздер, меніңше екі елде күшті. Бірі Россияда күшті дамыды, екінші немістерде. Сол Россияның түркологтары көп нәрсені бірінші сөзді айтып отырды ғой. Сондықтан айтысуға тура келді орыс тілінде жазылған. Міне өстіп замандар өтті, қазақ оқушылары жақсы қабылдады, соны жақсы қабылдау үшін енді орыс тіліндегі кітапты қазақтың жалпы жұртшылығы оқысын деген ниетте болдым. Сол ниетімді білмеймін, әлгі передача мың сыйына расая дейді ғой, сондай болды ма, әлгі ғалымдардың өзінің сондай бір ғаламат несі бар ма қасиеті. Бір күні институтыма тарихшы қой келдейді тұр Мәмбет келді де, мына кітабыңыздың орыс тілінде жазған кітабыңды көрсетті, кітабыңызды оқыдым бастан аяқ, қазақшалау керек, студенттерге ұсыну керек, анау мәтінімен ұсыну керек деді. Соған келіссеңіз мен тарих жағын жазайын, сіз тілін жазыңыз, оның зерттелу тарихын жазыңыз деп қабыл алдық. Сөйтіп теп тез өз жазып қалымды өзім аударып аламын ғой, енді жақсы аударып дегендей қысқартып студенттерге шамалап кітап етіп қойды деп екеуміз қазақ тілінде шығарды. Міне онда да мәтін транскрипциясы ғана берілді, несі берілмеді арабша жазылғаны. Сол кітаптың арабша кітаптың депті ғой қолжазбаның араб әрпімен жазылған нұсқасы екінші рет мынада беріліп отыр. Бірінші рет 1834 жылы Березин жариялады, екінші рет мінекей біздің түркологиялық орталық 165 жыл болыпты.
жария өткенде 165 жылдан кейін қолдарымызды ұсынып отыр. Әрине қазіргі түркологтар жастарда өсіп келе жатыр, араб тілінде жақсы түсінетіндер бар, оқи алатындар бар. Енді осыны қарап отырып, сөз жоқ, бұл бір осы бастан аяқ ешбір қатесі жоқ, ешбір кемістік жоқ зерттеу деп айта алмаймын. Өйткені ондай зерттеулердің болуы мүмкін емес, ешбір қатесі сөз жоқ. Қателескен жерлерінде бар шығар, дұрыс оқи алмаған жерлерінде бар шығар, бірақ жастар бар, ары қарай осыны жалғастырушылар бар екен. Соңында айтқым келіп тұр, біздің институтта соңғы кезеңдерде мынау Әл-Фараби университетінде араб, парсы тілдерін үйрететін факультет дейміз бе, сол ашылғаннан кейін жастар оқып танитын болды. Солардың бірі Мамырбекова Гүлфар, сосын бір қызымның аты Айнұр Сейтбекова, Сейтбекова. Екеуі, біреуі араб тілінің маманы, біреуі парс факультетінің бітірген. Екеуі соңғы онжылдықтардың ішінде Қадырғали Жалайырдың ескерткішін менен оригиналды сұрап алып фотокопия қылатын менікі. Березиннен Ленинград университетінен алдырған фотокопияны сұрап алып, соны мен оқып. Мынадағы транскрипциясын емес, транскрипцияда қателіктер болуы мүмкін ғой. Кәдімгі өзінің оригиналымен отырып, бірнеше жыл отырып, ең алдымен қазақшаға аударды ескерткішті. Аударып отырып, құр аударған жоқ, ішіндегі түсініксіз сөздерді түсіндірді. Оны қазақша баламаларын беріп отыр. Және қазіргі қазақша менің айтуым бойынша, ептеп консультацияда беріп жүрдім, менің айтуым бойынша, алғы салыстырғанда қазіргі қолданысы қандай бұл сөзді қазақ тіліндегі. Мынадағы қолданысы қандай, соны салыстырып беріңдер деп сөздігін жасады. Сондай қыруар әрі-қарай жұмысын жүргізгенін айтқым келеді осы жерде. Оны қазіргі кезде білесіздер, рецензия дегенді қойдық қой біздер. Рецензия жазып газеттерде кім не жазып жатыр, ол бұның мәні қандай дегенді білуден қалдық. Ешбір газетте рецензия шықпайды бұрынғыдай. Сондықтан осы жастардың істеген жұмыстары қыруар жұмыс. Тепе теңдеуге болады менің зерттеуімменен. Міне осыны біліп жатқанда ешкім жоқ. Біздің институттағы бірге істеп жүргендер ғана біледі, қалғандардан осындай оны барсе аудармасы шыққан екен, оның түсіндіргі сөздігі берілген екен дегенді біліп жатқанымыз жоқ. Соңында айтқым келеді, әрі қарай сөз жоқ. Бұл сияқты ескерткіштердің зерттеуі бірер адаммен, екі үш адаммен, бір 5-10 жылмен аяқталмайтын сөзсіз. Әрі қарай да зерттеу үшін, әрі қарай да біздің қазақ халқымызда жәдігерліктері болғанын біліп жүру үшін қазір 500-700 жыл жеке мемлекет болды. Халық деген қазақ ия дейтін мемлекет дүниесінің картасы да көрінде бастаған екен бір кезде. Міне осыны мақтан етіп, намысымызды қоздырып сөз болып жатқан кезде құр тек хандығымен емес, мәдениетімен де, тілмен де сол хандықты құруға, хандық болып ұйымдасуға ең бірінші мұрындық болған тіл ғой, жалпы тіл. Бір тілде сөйлейтін ру тайпалар ғана одақтасып қалдық қой. Әр тілде әр бірін-бір түсінбей жүрген халықтар емес. Негізінде қазақ хандығы осындай бір тілде, қазіргі қазақ тілінің негізінде сөйлеген таптаза болмағанмен, ру тайпалардың ұйымдасуымен хандық болған, соны сөз етіп жатқан кезде мына кітапты шығарып отырғандарыңыз мұнда бір рахмет айтқым келеді мына орталыққа. Жиырма шақты ма кітап жазған екенмін осы сияқты. Презентация дегенді бірінші рет көріп тұрмын шынымды айтайын. Ешбір кітабымның бұндай тұтауы, бұндай мазақтануы болған емес. Шықты жақсы, айтқан бірер кезінде рецензиялар шығады, соған мәзі болып жүре береміз. Мынадай жиналған топ болып құттықтап тіпті сол үшін иығыма шапан жауып кеудеме медаль тағып жатқаны мен үшін де өте бір әйтеуір көзім тірінде көріп кеткен жақсы дүниелердің бірі болып мынау 2000 кітапты сыйға тартып жатырсыз ғой, сол сертификат
bizde tıratındağın resmi kuşatlarına sertifikat. Oy, rahmet aylarım. O da bir şartlı sünge oldu. Bizde gelip sizin sertifikat sizden ile tıratı. Oy, rahmet aylarım. O da var. Kazaklar bayağıdan bir geçirgen bir kelinçekke yenesi ursa deken. Жұмыс істемей ақ қой, тапқаным капроныңнан ауыспайды. Сол сияқты менің тапқаным кітаптан ауыспайды. Бар жинағаным кітап болды. Оны 2000 деген тек тапсырылатын кітап. Одан басқа қанша бар, соларды кімге беремін? Менің нетті мастерім жатқан ұрпағым жоқ. Басқа мамандықтарда балалар, немерелер. Сондықтан қайда жіберемін бұны деп жүргенде осы Türkologiya ortalık kitaplarda aldı kitabımız. Bir katar adamın varlığımız. Sonunda kullanmanın sonunda aydır sakat durmanın kalayının. O kitaplar, əsiresi Sever Tiyanın, Nuradlıq'ın kitapları, Merizin'in kitapları, neler Türkologiyalık sözlük deyken kitaplar, kazır boş şerde keyde tabasını keyde tabılmaysın kitapkanırlardan. Bunu bozdularda kitaplarında Onun üstüne tek kadar Türkologiya okuyemiz. Kazak tilinin jönünde kitaplarda Türkologiya okuyemiz. Əsiresi, ben de jaksı Mongol tiline baylanıstı. Mina Şıngıs Khan'ın tarihini yazıp oturganda Qazıq Ali babamız söz yok Mongol sözlerin köbrek gözükken eken. Sol neyini bildiriyor o sözler? Şeşen de geldi bizler tek tur söyleyitin adam dep, adem söyleyitin adam dep ağamız. Mongol tilinde Qazıq Ali'nin zamanında şeşen degen bi degen siyaqtı. Söz eken aqılşı, mudrый, umnый, образованный, tağı bilen konsultan degen siyaqtı söz eken şeşen degen. Sonuçta titul retinde pәленші şeşen, түгінші şeşenler bizim pәлен би, түгін би деп отырғандарымыз şeşen деп берілген. Солар да зерттеу үшін Моңғол тіліне көңіл аударуға тура келді. Міне осы сондықтан мына кітаптарымды қабылдап қоямыз. Ол кейін тіпті кітапхананың мүлкі болады дерсіз дедіңіздер, ә? Оған тіпті қуандым. Өйткені ол тек құрсақтарды қоймай, жұрт пайдаланатын кітап болғанын қалаған болар едім. Сондықтан көп сөйлеп кеттім, айналайындар. Ол сағынтан алып жиналыстар. Türkologiya ortalık deyip resmi türde aydınlar yeri sonu baskarı oturgan Narkan Balama mında bir rahmet aydın gülüyor. Osunu özleri aydı. Men tümtü bilgelim de yok. Onun kitap kabılda jatkan, kitap şağarğalı jatkan, men de aydıkan jokpun. Özleri aydı. Osunda kitapta şağarğalı jatırmız. Onun üstüne kitaplarımız kabıldayız degende kuanganım төбем көкке жетті. Мыңда бір рахмет осы сияқты, мен сияқты елі үшін жасаңыздар. Осы сияқты, мына сияқты нәрсені көзімнің тірісінде көріп кеткеніме сондай қуанып тұр. Өлгеннен кейін жазасыздар ғой небір сүрлеге. Сол кітаптарым сан екінде санында білмеймін, санағаным жоқ. Sizin bir hesap koyduk. Onun içinde kabulamaydılar da, onlar bir şey almaydılar. Tabi da ünlü tabi son şama kitap kaldı. O da başına sonra tavsiyemiz, dizimiz. Ama onun üstüne bizim bunlar hükümetimiz bastadı burada. Kıyır balımlardım, kop tomduğunu çıkarayım. Adetli yazmışlar kop tomduğunu çıkarıp yazmış koy. Ama bizler kop tomduğunu dediğini bilmeydiniz. Әр жылы шыққанына мәз болып жүре береміз. Менің кітаптарым бір мақтанатын нәрсе бар, кітаптарым ең кемі 2-3 реттен басылып келе жатады. Сірең керек ол деп қуанам. Сол кітаптарының 20 томдық деп қой, енді 20 бола ма, 15 бола ма көрерміз. 8 томы биыл осы өткен 14-ші шығарып берді мыналар, 8 мынадай кітап. Мынадай кітап. Осы 8 томдықты, 8 кітапты қазір ортасқа сыйға тартамын. Алла бұйыртса, үкіметіміз сараптық жасамай, дағдарысқа ұшырап қалдық, ақша жоқ деп қысқартып тастамай, әрі қарай бөлген ақшасын бөле беретін болса, қалған
Tağı 8-10 kitap. Әке 15 болам, 20 болам, біраз кітаптар бар екен. Солар шығатты ғой деп ойлаймын. Сондықтан мына 8 болса, бірдей шыққан, бірдей барған. Бір кісінің кітабымызға шығатын ақшасы бар. Солай ма? Ой, айтылай, алдына бар. Соны мен келіп отырмын. Тәрбиені ұмытып қалдым. Дана бар. Kaptanın kızlar gelip alıp gelirdi. Al yedi, kop söylemeyin aylanay. Bugün kağıtı tutun dedim tutun bunu. Kızım benim yasımda, benim yandayda, kardeşim olayda, kızım görmeydi. Zeki, kağıtına otursunlar, şırkınay. Kız degen, en bir kerek, adam balasına kerek verse közüken koy. Kağıtına otursa, körüm otursam, kandayı olur et. Bırak körmesin de, осы лебіздерімен, осы жылап отырған түрлерімізбенен сол шама қуат беріп, сол шама қуаныш сыйлап тұрсыңдар, рахмет. Осы болдың ба, тағын айтуым керек пе? Thank you.
150 жылда жаңа айтып өттік, бұл түркі тарихы үшін үлкен бір белес. Сол 15-ші ғасырға қараған кезде біз Стамбулда Осман мемлекетінде Фатих Сұлтан Мехмет'тің Стамбулды бағындырып жатқанын көреміз. Бұл әлем тарихында үлкен бетбұрыс болған. Сол кезеңде Бабырдың Индияда таққа шығып жатқанын көреміз. Үлкен түбекте түркілердің салтанат құрып жатқандығын үлкен айғағы. Сонымен қатар мына Африкада мамлюктер өзінің салтанатын күшейтіп жатты. Иранда, жалпы Хорасанда ақ қойды, қара қойды билігі, сафавилердің билігіне жалғасып жатты, Кавказда, Қара теңізде. Алтын Орда ыдырап жатқанмен, бірақ әлі де толық өзінің тізгінін бере қойған жоқ. Сонымен қатар мына дүниеде де өте үлкен өзгерістер болып жатты, білесіздер. Кристофор Колумб ол Америка құрлығына жетті сол кезде. Жаңа мұхиттық жолдар ашылып жатты. Сол арқылы Жібек жолы өзінің маңызын жоғалтып, жаңа сауда жолдар ашылып жатты. Азия мен Еуропаның арасында осындай үлкен тектоникалық өзгерістер алған 15-ші ғасыр адамзат тарихы үшін өте маңызды кезең. Осы кезеңде Еуропада мысалға мына баспа ашылып жатты. Ғылымның бұқаралық сипат алуына үлкен жол ашқан кезең. Алтын Ордамен бірге Орталық Азияда көптеген хандықтар пайда болып жатты. Сол хандықтардың арасында қазақ хандығы да дербес мемлекет болып жаңарып көтерді. Жалпы ұлттық тарихты біз көп жағдайда мына француз революциясымен байланыстырамыз. Ұлт деген ұғымның өзі француз революциясынан кейін сол бұрынғы мемлекеттер, тайпалық бірлестіктер көп жағдайда жаңа ұлттық құрап жатты. Ал енді қазақ хандығы елбасының да атап көрсеткені бар. Бұл Орталық Азиядағы ұлттық тарихтың да бастау кезеңдерінің бірі. Сондықтан бүгінгі жиында не Түркиядан қонақтардың келіп отыруы, Орталық Азиядағы бауырлас мемлекеттерден ғалымдардың келіп отыруы осы іс-шараның маңызын арттыра түседі. Бірінші сөзді Осман Йорылмаз мырза, профессор, тарих ғылымдарының докторы, қазақ хандығынан байланысты докторлық жұмыс қорғаған, қазір де сол байланыстарды қазақ халқының негізін құраған ру тайпаларды зерттеп жүрген, сол тайпалардың көш жолдарын зерттеп жүрген Осман Йорылмаз мырзаға бермес бұрын бір нәрсенің келісі болса, жалпы сәл біз бірінші отырымға кешігіп бастап отырмыз, сондықтан мұнда 15 минутта көрсетілген екен, екінші отырысқа кішкене не болу үшін 10 минуттан берсек баяндамашыларға келісесіздер ма? Онда Осман Йорылмаз мырза, бірінші сөз сізде. 10 минутте bilmeyim kalay ülgerem var ülgeremayım bırak tırsam. Hürmetli töreğe, hürmetli katsuyuşlar. Yen aldı men barışa hürmet sizin derini bildiremin. Jene Kazak Hanlarının 550 yıldığını kutuktayım. Son men katar osu şaranı uyumdastıran Koca Ahmet Yesevi adında Halkaralı Kazak Türk Üniversitesi Jene Türkiye Akademiyesi'nin hürmetli müşelerine de algısını bildiremin. Kazak Hanlığı'nın 550 yıldığının toylağında bu bir negizinde bir toy. Toylağında Kazakistan Respublikası'nın tevessizliğinin de 24 yıldığını da kutuklamamız gerek diye koyulayım. Kazakistan'ı kutuklamadığın sebebi, Kazakistan Respublikası'nı kutuklamadığın sebebi 24 yılın tolganında yemez. 24 жылға ұлттық және халықаралық аренада көрсеткен жоғары деңгейлі жетістіктері мен алған орнында. Тәуелсіздікке қол жеткізгеннен кейін Қазақстан қысқа мерзім ішінде саяси, экономикалық және әлеуметтік мәдени салада үлкен жетістіктерге қол жеткізіп, аймақта және әлемде абыройлы, атақты және беделді елге айналды. Elde bir katar çobanı iski asıran Kazakistan'da yerekşe aykın kelitin bulaşık bağdarlaması artılı 10 bindan astan jastarına el hacet yetken mamandıklar boyunca alemin tam davulu bilim ortalıklarında bilim alığı mümkünlüğün kamtamasız yedip jaz, dinamikalık, bilimdi cene alemdi tanıtık urpak jetildirgen Kazakistan mahtanış ben aytıratın başka bir çobası da medeni yumura bağdarlaması arkalı tarihi ve medeniyeti niyelenip 10 yıllık
bağdarlama şembelinde 10 yıl bunun kıyalanımı da mümkün olmayan ülken şaralarda atardı. Joba şembelinde Kazak tarihinden katan Türkiye tarihi üçünde öte manızdı. Zertlerler cürgüzildi, derek közler köpçülükte usunuldu. Er dayım artık şürgenimde Türkiye'de Respublikanın kuruluğu kezenindeki tarih şanı til, zertlerlerin yeski salatın, yani könemli türde cürgüzülüp Kölemli Türkiye türde cürgüzülüp gelgen usu cumhurlar er türlü marapatlarına layık olup Kazak tarihi menkatar Jalkı Türk halkları tarihi zevklerinde de Serpin Berettin Aytuğ gerek. Oda neyri? Osunday cumhurlar jalgasın tavuk damitim olsa Kazakistan apay ayıttı, resiydi, Almanya'lıydı. Men sonun işine bulaşakta Kazakistan'da Türkanoğlu gezerliklerinin manazlı ortalıklarına aynalatıp boladı degen senelerin. Osu kezende jasalgan cumhurlardı jaksalap bağlağı uyuşun tek derek közler jağınan gana tevessizlikten burungu canı tevessizlikten keyingi kezenlerde salı sıratım bolsak Kazakistan'ın mahtanlığa turallık şaradayı anıhtaladı. Anıhtay alganımız tevessizlikten burun bir men bilgen bir patçalık kezende 8 ide kemestik kezende jalpı 9 arxiv materyallardan turatın zbornikler jaryalansa osu kezende Orus, Kıtay, Parsi, Arap, Türkçe'nin Mongol tilindeki direklerde Kazak tarihi degen atta men bir neşe tomdan turatın kuralgan jalpı sanın men hazır yesinde çok bilmeytin bir katar zbornikterden başka bölek bölek misal Bökey orada, Ultuk Tevessüzlük Küresleri, Alaş orada, kollektivizasyon, yani aşarışçılık, represiye, turalı, tematikalık, derek közler, şinakları, jarık köyden. Osu cumhurlar her türlü marapatlarına layık olup, en aldımen, kümek ben koldan göstergen, şükürsetken cani, bağırsın bakılav kelgen, Nursultan Nazarbayev'ten, yer basın Nursultan Nazarbayev'ten bastak, yenbeki singen, barşağı algısında bilgilerim. Bildirelim. Kısa mevsim işinde atkarılgan osu cumhurlarının arkasında biz bugün Kazak Hanlığı jene asresi ulttuk, azamattık, kozgalıslar, aşarışılık, alaşorda, kollektivizat, siyadette, siyasi yaptı meseleler boyunca köp degen mevlimetleri köp, kol cedgizdik. Bu eğerine öte manızdı. Bırak budan da manızlısı osu mezgilde, osu meselelerde jana köz karası ben yazıla bastırdı. Ulduk tarihtin yazılığı canan bu mesele öte manızdı degenimiz cektirikti olmay. Kazak handı tarihinde kenestik tarih sürgüne tuğundagan kabuldanı mümkün olmagan yazılığı katelerde bar yekeninde aytıp getiği gerek. Kazakistanlı resey tarafından jalap alınığı eğer de patçalık şere kenestik kezinde gidip Kazaklardın öz yerki menresiyle kosuluğu retinde aytuluğu Kazak tarihinin jale asresi Kazak tarihinde elemetlik ekonomikalık baylanıslardın Kazak filosofiyasında yeş orunu bolmagan feodalizm de düşündürülüğü yeş sübegeni Resey'in Kazaklardı damgan medeniyet ben tanıştırılığı hikayesi jale Kazak tarihinin hanlıktan burunku devirtin zevkliliğine karaganımızda patşalık jale kenestik devirlerinin kaytalanganın hükürenis. Aytılan meselelerden her biri börek börek zevkleri ülkelek manızlı meseleler. Bırak da bir bayanlamada bulardığım bağlılık hamtalığı mümkün olmağandıktan bulardığım işinden manızlı de tapkanım jene osu meselenin zevklerini üles usul maksatında men sonun şu mesele turalı söz aytım keledi. Meylim Borlu Anday Kazak tarihi zevkleri denizinin Negizinin patçalık kezeninde bastadı jene sonun negizin kalanında levşin. O da ne? Onun eğri küngediği kundu bolup sanalatın ataklı yenbeginde de köbinese sol yenbekti faydalangan sol yenbekti kaytalanan sol devirtin yenbeklerinde de Kazak tarihi Kazak atı men jene Kazak tep atalgan kere jene jene bektin keybir Galımlarına Karaganda osudan 550 yıl, menin de kosulgan baskı galımlarına Karaganda osudan 545 yıl burun tarih sahnesine çıkıp
Kazak Hanlığı'nın kuru men bastaydı jene cüzlerdin Resey tarafından javlap alu men ayaktaladı. Kazırgı kezdeki yemeklerde belirgen tarih, yani sol kezindeki yemeklerde belirgen tarih, başka şahitkanda Kerey men cani bek bastalatın Kazak evletinin tarihi. Kazak atı men atalgandı. Kazaklardın jene cüzlerdin kalıptasuna baylanısı şecere men Epsaralardan başka Kazaklardan şuhu tek boyunca yeşkanday melumet ve anıklama yok. Yani Kazaki dereklerinin sol devrinin derek cazbalarında Kazak tarihi 15. asırın ortasından bastırdı. Yani odan bulunmuşu yok. Kenes devri keseninde bolsa Kazak tarihi yemez, Kazak tarihi cazır, Kazakistan tarihi cazırdan. Yani şekerleri Kenes devrinde sızılgan Kazakistan teritoriyasının tarihi tüsündürülgen. Resmiyetle Kazakistan'da yazılan köp degen Kazakistan tarihleri bağlarınızın cahsı biletin Allah aşkı tayfalar kezeni men bastırdı. Saktar kezeni, Hunlar kezeni, Türkler kezeni, Mangollar kezeni türünde jalgasını tapadı. Yani tek 15. asırda gana Kazaklar bekeledi. 15. asırda Şıngız Teşti Kıpçak'ta Nogay, Kazakşın, Özbekşen ve Kazak sayası kavundaslıkları ortağa şıkkanga deyinki devirdin. Kazaklar ben Kanday'da bir baylanısı bolganı anık yazılmadan. Tevessizlik kezeninde yazılan kitaplardım da Kenestik devir kitaplarından ayırmaşılığı yok. O da ne yeri takırıplar da bir değil. Jene Kazak tarihi 15. asırdan kaspaydı. 15. asırdan aspaydı. Onda 15. asırdan burun Kazak tarihi yok var. Nemese 15. asırdan burun bu kezinde Kazaklarga ten bolması ne için bu kitaplarga alınan? Çok yerler Kazak tarihi olsa kitaplardan atağı nege Kazak tarihi yemez Kazakistan tarihi deyip yazılan düşünüksüz. Osunu basa aytuğu maksatında asırıp aytatın olsa bu kitaplarda Kazak tarihi aspandağı bulutlarla olsaydı. Bu orayda elbette Yelbası Nursultan Nazarbayev'in meclisi tarihçilerle sorulan Kazakların burunlu tarihi kayda. 15. asırda Kazak'tan aspandan tüstü ve degen şimdi surağı yeski tüsedi. Kazak tarihinin tek Kazak atı men jane baylanastırılıp yazılandığından tuğundağın jane Kenesler odağı kuramında bolgan varlık tünkü tetkes halıklarga orun algan osu meselenin tüsünük demesin Keneslik Türkologiyasında tabağlamız. Köpçülüktün mahtağın Kenestik Türkoloji yenilmeklerini düşünmeyi bu suratlarına cevap veriyor öde kıyın. Ötken o kez de tarihli yazıldığın ornuna tarihli yasağı tüsünükü basın boğuldu. Jene tarihli paylanıp Huan İnjeneriye yasalanıp Kenestler kuramında Türk'ü tekdes memleketlerinin kavundaslıklarının atlarına bölek etnik alık kurulumlarının yaratılığına kalanlar. 1924 yılı bastağın jene 30 yıllardan keyin bağdarlama türünde iski asırılgan cumhurlarımın yer aldı ben tarihten bastak Türkologiyanın bağlık sırasında ülken cönyurlar arkalı Türk'ü jene Türkülüktün kenestikine joyluğun joyluk tasarruğu jene Türk'ü tektes halıklardın Türk'ü jene Türkülük ben Borgan Baylanistan'ın joyu için şaralar atılgan. Türkistan sözümen, Türkistan coğrafyasındaki ömür süretin Türk'ü tekte salıkları için Türk'ü sözünün koldanlığına kıyım salınlar. Bunlardan onda jana terminden oylastırılıp, solardan koldanlığı mecburlengen. Türk'ü nemesi Türk'ülük son şöme kavuktu körüngeni ölüm sebebine deyim bargan. Sot hatlamalarında anık Türk'e yazılganday represya kurbanlarının köbünese Türk'ülük kılması tağılıp, halık düşmanı jariyalanıp öldürülgen. Jana urpaktı ötkenin baylanısın üzüğü jene Türk'ü tekdes er bir kuamlı bölek ult retinde körsettüğü maksat yetken bu sındığı yenmekte Türkistan halıkları tarihinde tüsündürülü kıyım ziyanda orun belirgen jene şın meninde de halıktı öz tarihinin kol üzüğüne yol belgen. Tarihi zerttevlerde Türk'ü halıklar arasındaki ayırmaşılıklar ve problemalar aldığı planga çıkarılganda varlığının ortak tılsımda tolu tarihi Türk'ü tekte salıklar arasında bölünüp yasandı jolmen jama tarihler ortaya çıkan çıkarılgan.
Bırak olsun cama benzendilik ben kiriskenine karamastan böyle ult ekenleri dele belirle tırsırgan Kazak, Özben, Nogay, Başkut, Tatar tabi basit kovamları üçün kabıldan aratın kıyısındı yemekler ortağa şıkarıla almadı. Sülüksüz cene keregar kitapları yazıldı. Kazakistan tarihi tet kana, tet Kazak degen at ben baylanız tırılganını üçün Kazak handığı kezelmeye şekterip kaldı. Cene 15. asırdan eskiye para almadı. Kazak kandayla bir tayfanın atı yemez, tayfalar birleştiğinin canlı ortak atavı. Yüz işinde birikken bir neşe tayfanın bir araya toplanmayı kurallan. Tarih sahnesine çıkan kezenden bastap etnik alık yemez, alametlik medeni manasında siyasi bir kavramlaştık dinjane 15. asırda tüsünlüğü boyunca Kazaklık yetkenleri belirgen isim. Sonduktan 15. asırdan burunlu tarihte siyasi bir kavim bastırdı. Mataur ettiğinde aytılgan Kazak sözünü izdevi nemesi Kazak atı men Kazak tarihin tamırın boyla özdenisleri netice vermegen. Kazak atı men Kazak handın payda bolu coşu men Çağatay uluslarının ıdırav kezemindeki okuyukaların basla şahitkanda Şığız deşti Kıpşak'ta Şeybanikler ve Tokay Timur evreti arasında tak küresinin neticesi bulup tabuladı. Ebru Hayır siyahtı Şıngıstı Murpağı bulup Han Tağı'na oturuğu layık bulup Bolgan Kerey Mencanibek Cürgüzgen küresinin neticesinde birlikte koluna alıp öz memleketin kurgan. Ebru Hayır vaktinde Özbek Bolgan halık osu birlikte avusuna baylanıstı vakıtısı ben Kazak deyip batılıp gitti. Odan keyin osu memleketke Batıs Dağı Nogaylar men Şığız, Ontüstük Şığız Dağı Moğolistan deyip de atalgan tanıgan Şığız Çağataylardan kosulgan boldu jane Kazaklar 16. asırdın sonu köyündeki jadayına geldi. Anık türde menin bolganday Avusuk turgan halıklar yemez birlik yani dinastiyalar boladı. Eğer ne bu jadayda Kazaklı Özbek'ten nemesi Nogay'dan nemesi başka Türkiye halktan bölüp başka halk retinde karastırı tek Kazak tarihinin tek Kazak dege Kazak atı mendigana cazuba turusu osu günde değil tecrübe gösterdiğinde hiç netice vermedi. Hocam 2 minüt. İki minüt ötleri hiç netice aytamayın. Yani öte mamızdı Hiç denge ait almayın. Bir sözüne ait dediğinde ait değil. Kazaklar siyahtı köp degen Türkiye memleketleri jene kavimdastıklardı kuraytın tayfa men tayfalar birliği tarihte türlü siyasi kuramlar içinde bulunan keyde bir memleketin keyde başka memleketlerin şatırı aslında toptasılan. Birleştikti kuragan tayfalar öz ara taragan kezden memleket kulağan jene burunday başka bir ata meclisi Jaha memleket kurgan. Tarihtin türlü kezenlerinde Sak, Üy, Hun, Avar, Tapaş, Tele, Köktürük, Uygur, Kanlı, Üysün, Kanlı, Türkeş, Kimet, Uman Kıpşak, Karahan, Selçuk, Altınorda, Şahatay, Temir, Özbek, Nogay, Kazak, Tayı Baska memleketleri bolgan. Bunların her biri türlü siyasi kavimdastık bolumen kadar etnik halk kurulumu birlik. Ötgeni tarihte kurulgan Türkiye memleketlerimen Tayfalar birlikleri Hun, Uygur, Kırgız, Siyahtı, Mıhtı Tayfanı. Türkiye Respublikası Canı Kök Türkler Siyahtı kuramına yengen oldu. Gazneviler, Hiva, Buhara Siyahtı kurulgan Kala Metnebitoriyalardı. Özbekler, Nogaylar, Selçuk, Osmanlı Siyahtı memleket kurgan demesi ıhbaldı memleket adamlarının. Kandı, Kazak Canı, Bulgar Siyahtı. Yesin derindeki değil şartlarına baylanıstı ortağa çıkan elavmetlik şanı siyasi mağara bildiretip yesinler algan. Kazaklarda kuragan tayfalar Kazak olmasından burun Özbek, Nogay, Coşu Cene, Çağatay ulusu kuramındaydı. Biraz ilgeri baratın bolsak Kıpşak, Kime, Kalın, Uygur, Göktürk, Avar, Tapaş, Kanlı, Üsün, Ulum, Sak, Tağı Basla Siyahtı er türlü siyasi birleştiklerge er türlü atavlar men karşımızda çıkadı.
Mine bu memleketçilerin tayfalarına ten tarih, Kazak tarihinin tamırı. Bulucaybay, özge Türkiye halkları üçün de katıstı. Ökünüşke orayı, Kazak'tın özü öz tarihine iyi bulmağınca, birevler şıkıp Kazak'tın tarihi yokta çıkarı aladı. Şırında olsa, Kazak'tın ataları Azemen Alan tarihinde yeni ülken memleketleri kurup, tarih men alemdik kuzgarasların taslarına kaşağanda, osu sözlerde aytkandardın ulturun tarihini de atıp bulmağın. Umut Bayit'in binlerse, tarihtin bir kezinde payda bulan elametlik medeni jane siyasi kurulumdun atı men ranaj olga çıkıp, bir halıktın barlık tarihin körseti alamayımız. Coşu Ulusu, Çağatay Ulusu, Selçuk Nemes, Osmanlı siyahtı memleketlerden atavları nevize alıp, biz bir halıktın, sol halıktarının tarihin, bu kul tarihin ortaya çıkarılmayımız. Ol kezler cazıratın yenmek öz kezilme şekleri paladı. Türk yesmeyen alemde kurulan biri köy Türk'te, ikincisi Türkiye Respublikası atavımın iki memleket var. Birincisi Mongolia'da, ikincisi Anatolia'da kurulan. Türkiye tarihi osu iki memleket beşekleri kalmaytındığınday, Kazak tarihi tek Kazak handığı kezenmeyi şekdelmeydi. Kazak handığından burun kurulan, civarıda key bir ürün atavı atalgan memleketlerde dikeli Kazak tarihi bulup ayakta buladı. Ayaktayı sözüm ayakta oturup, patçalık kezeninde bastağan, kenestik kezende jüelengen jene, tevessizlik kezeninde de jalmasın tapman Kazaklığın şıkı tegin zevkdev edisine baylanıstı, Kazakistan'da özgürlükler bulup çatkanın ata ötü gerek. Bizdin işe sonlu kezende şıka bastağan bu ustanın eğer özünün jemisleri vermegenime, cahın bulaşakta Kazakistan'da sak devrinden bastap, günü bugün ve deyinki Türk tarihi kamplıydın, tarihi uyumlu kalıptaskanın köretin bulamız. Kırım'ın Mesih'e kosulu men bastağan Ukrayna dağı okuygalar jene, son bu kez de artan Kazakistan'a jene Kazaklar'a katıstı Resleylik kemsitü jene Kazaklar'da şokka şarı anıktamalar men Asilese 2014 yılı 29 Mamur günü Putin'in 10. Jap Reseylik Jastar Forumunda bir surakka verilen cevabı atalmış üderistin kalkındavına ıkbal edip kana koymay tarihçılar ve siyasatçılar bastağan türlü salamamandarı kenestik Reseyge ten tarih uyumunun eserinden çatsınıp umut bula bastağan dankı tarihine kayıtı oralığına ıkbal yete bastağanday. Bu uğum eserini kenetide su Türk halkları arasında asıl muhiyat bakılanıp çürgen menin tarihin odan da köyüne dep çürgen sonda ya özlerin baskalarından cönü gönek eğer üstem sanaytın sınarışak ustanın arkılı der osu ustanının zandı neticesi retinde payda bulgan toleransızlık tübögeliğin joyluğuna 2030 maksatların 2050'ye değin uzatkan Kazakistan'ın öz yerinde jene aymağında asep kajet olup oturgan mamurakay ahvaldın orluğuna da ıhbal yetetini anık. Bu kadandan Kazakistan'ın köş bastaytına kemin sene oturup o sırayışa bayıldamamı bitiremin. Sabır saklat tüm dağlarınıza mümkün davranın. Aslında kalmayacaklarımız hazır vakit almış için bizim Kazak tarihine edebiyatçilerimiz kolay var. Şimdi kurulup kanda kurulacakken gizli asan bayadılar, ciri yaşayış için diğer sporajlar ulaşırıp olsa anlıktan şiirlesini cazıda şanlamasını kaldırdık. Sonuçtan öbür zıvatında edebiyatçilerin üniversitesinin direktörü, örnektör alım, profesör, Kazakistan Respublikası Ulttuk Olma Akademiyası Kalesi'nin müşesi, Valihan Kalecan, Kazak kandı bu devrinde Kazak adibiyeti degen bayrağı bayasaydı. Rahmet. Atam yer Türk, men Kazak balası deyip Nakşamdağ'a sözümün kandı devrinde Kazak adibiyeti adlı bayanlarının basına ruhsat etmiştir. Kazak kandının şamanak kötür, elin tarih saklasından orun aldığına kerimin cennet kandarın ölüsü hançalıklı zor olsa, sonunda yeriye kovusta bez altında belirgin altıncılar çıkarmaşlarının
маңызы да соншалықты қымбат. Аталған есімдердің сәрекеті 15-ші, 16-шы ғасырлардағы қазақ жерінде болған ірі тарихи оқиғалармен байланысты болғандықтан жыраулар олардың әр басқан қадамына баға беріп отырды. Осы орайда сұңғыла шешендігі мен қайтпас қайсарлығының арқасында ханның мысын басын халық деген жертүсілер де ақын жыраулар еді. Солардың бірі Асантайға үдере көшкен халқының мұң мұқтажын жоқтырған жырау қасқайып тұрып әз жәнібекке мына бір жолдарды арнайды. Қырғында киік жайлаған, суында балық ойнаған, ойма оттай тауға егіннің ойына келген асын жейтұғын, жемдерген іс қылмадым, жеңнемде ерді көшірдім, ойыл деген ойымды, отын тапса тойымды, ойыл көзің жасады, ойылды кеңес қылмадым, ойылдан елді көшірдім, ел деген қиянға еңкейіп келдім таршылы, мұнда да кеңес қылмадым дейді. Осылайша Асанбайда жемден, ойылдан, елден халқының көшкенін наразылық білдіре отырып, сол кезеңнің бейнесін, яғни келешектегі қазақ елінің тарихын төгіле өзгерткен оқиға қазақ хандығының құрылған кезін көз алдымызға әкеледі. Хандық дәуір әдебиетінің бір ерекшелігі оларда кездесетін фольклор үлгілері, соның ішінде аңыздардың көбіне көп тарихта болған жайттар мен тығыз байланысы өрбейтіндігі. Жыраулар шығармашылығында сомдалатын кейіпкерлер көбіне көп ел тарихында өшпес орны бар тұлғалар болып келеді. Ежелгі жаза әдебиет нұсқаларында, мысалы Орхан ескерткіштерінде құлтөгін білге, тонкөк тәрізді бекеті бек батырлардың ерлігі, одан кейін оғыздар дәуірінде Қорқыт ата, Оғыз ханның баяны, Алтын Орда дәуірінде Шыңғыс хан мен оның елбасыларған ұрпақтарының жорықтары, одан кейінгі кезеңдердегі тоқтағыс пен елге ақсақ темірлердің бейнесі көрініс берсе, қазақ хандығы дәуіріндегі ақын жыраулардың өлең жыртығыларында көбінесе керей мен Жәнібек, Есім, Қасым, Тәуекел, Абылай хандардың бейнесі сомдалады. Мысалы Сыпыра жыраудың толғауларында Шыңғыс хан, Әмір Темір есімдерін назарға ілсе, аса байғы толғауларының бас объектісі әз Жәнібек болып келеді. Сонымен қатар Шалгей жырау Би Темір мен Шобан батырды, Досмамбет жырау Қосай, Досай мамайларды, Жиенбек тәуекел мен Есім хан, Жолымбет батырды, Марғасқа Тұрсын ханды, Үмітей мен Бұқарлар Абылай хан мен Бөгенбай, Қабанбай, Құттыбай, Қазбек Жәнібек батырларды жырға қосады. 18-ші ғасырдың аяғында Қазақстан жерінің бір шағын бөлігі Ресей құрамына енді. 19-ші ғасырдың 60-шы жылдарында қазақ ұлы тұтасымен жауланып империяның құқығы кем, бас билігі жоқ езілген отарына айналды. Қазақ жұртының 1500 жылдық ұзақ тарихының ең ауыр кезеңі басталды. Бірақ рухани өмір толастамайды. Орталық дәуірге зор заманға орай ел мұңындаған күреске шақырған жарыққа жол іздеген жаңа әдебиет қалыптасты. Ел басқарған Жәнібек хан, Тәуекел хан, Би Темір, Есім хан, Абылай хандармен қатар жүрген, оларға ақыл кеңес беріп жауға қарсы қол бастаған жыраулар өз мүддесін қарапайым халықтың тағдырынан жоғары қойды. Сөз болып отырған дәуірдегі жыраулар тек хандардың жанында ақылшы болып, айналасындағы оқиғаларды сырттай бағалап, алаңсыз сарайда өмір сүрген жоқ. Олар елінің, жерінің амандығы үшін қауіп төнген сәттерде ұрыстарға қатысқан, сол жорықтарда батырлық көрсеткен жауынгерлер де бола білді. Мысалы, Қазтуған Доспанбет, Жиенбет, Марғасқа жыраулар, жыраулық өнерді батырлықпен ұштастырған үлкен тұлғалар. Әсіресе Доспанбет жыраудың толғауларында майдан алаңында байқас, оның нәтижесі сол қалпында шынайы бейнеленген кірмен бас, ауыр қолға бас болып деген жолдар жыраудың соғысына қатысып басшы болғанын айғақтайды. Сонымен қатар жаралы жанның қайғы қасіретін әсер сипаттаған жолдар да кездеседі. Сақетер дейді санама, сақсарым толды қаныма, жара бір қатты жан тәтті жаралыда қамдақты дейді. Демек ханның да қарапайым халықтың да ой арманын ұштастыра білетін, қиын кезде жанынан табыла білетін, соғыс кезінде қалың қолды бастап шығатын жыраулардың орны бөлек. Мұндай біртуар тұлғалар еліміздің болашағы үшін қай кезде де қажет болды. Қазақ хандығы тұсындағы әдебиет деп аталатын бұл дәуірдегі ақын жыраулар мұрасы толығымен жетпеді. Олар туралы мәліметтерді тарихи оқулар мен қолымыздағы шығармалар арқылы нақтылауға болады. Мысалы 17-ші ғасырда өмір сүрген Марғасқа жыраудың өмірі мен шығармашылығы солтүстік қазақ хан еңселей бойлы ер есіммен байланыстыра қарастырылады. Жыраудың туған қайтыс болған жылдары туралы нақты деректер жоқ, бүгінгі күнге жыраудың «Ей қазағанның хан тұрсын» деген жалғыз өлеңі жеткен. Асанбайға Қазтуған Доспанбет Шалғай толғауларында дербес ел, ұлт болып қалыптасу тұсындағы жағдайлар өте назарда болды. Ал Марғасқа мен Жиенбет өмір сүрген дәуір жеке мемлекет болып қалыптаса бастаған тұстағы қазақ халқының сыртқы жауға қарсы күрес кезеңі. Елбасында күн туған кейін қыстау сәттерді қарасы бар, ханы бар жырау ақылына құлақтырды. Осы тұрғыдан қарағанда жыраулар бірінші кезекте ел қамын ойлаған саясаткер болды, қоғам қайраткері қызметін атқарды. Сонымен қатар жыраулар елді оқпен от шалған маласыз кезеңінде ұрыс таласында жаумен айқасып батырлығымен көзге түсті. Сөйтіп үлкен ұлы тұлғалар қатарына қосылды. Олардың көпшілігі жауынгерлікпен бірге жаугершіліктің ашық күші дәмін қолбасшы болып татты деуге болады. Мысалы Доспанбет сынды жыраулар ел тәуелсіздік жолында ерлік мұраттарды бірінші орынға қоя білді.
Ел арыстап жол шапса, қан жусада егілсе, аққан судай төгілсе, бетегіл сарыарқаның бойында соғыс өлгенде өкінбес деп, жауға қарсы жорықта жортуылдап жүрге өшпес жалғыз жолдар қадырды. Бұдан Досмамбет, Ақтанберді, Махамбет тағы да басқасының поэзия өкілдерінің шығармашылығында жеке басының жайын емес, керісінше ерлік пен елдік мұраларды бірінші орынға қоятын автопсихологиялық кейіпкер бейнесінің сомдалуы үрдіске айналды. Жаугершілік заманында ақындық өнерді батырлық, ерлік әрі өрлік қасиеттерімен ұштастыра білген жырлардың бірі Ақтанбердінің әйгілі күмбір-күмбір кісідеті деп басталатын толғауында ұлт тәуелсіздігін аңсап, ерлік дәріптеген ақынның батырларға тән өрлік келбетімен кесек бітімі сомдала түскен. Жырау күмбір-күмбір кісінетіп күреңді өнермекенбіз, күлеріне баулап күрекке тон кермекенбіз, жағасы алтын жеңілес шығыршағы торбай көз сауыт кермекенбіз, сырттан сауыт киген соң қоңыраулы найза қолға алып қоңыр салтын төске алып қол қашырар мекенбіз деп елге тиген жаудың елін қорған, еліне жеріне қорған болып еркіндікке ұмтылған қолбасшы ретінде көрінеді. Сапыра жүрек өз дәуірінде өмір кешкен Тоқтамыс хан мен Едіге би арасындағы жанжалды тоқтату мақсатында хан жағының жақтаушысы болады. Едіге бидің дегеніне жетіп Тоқтамыс ханның тақтан тайған мезгіліндегі оқиғаларды жыр былайша суреттейді. Сап-сап жүре, сап жүре, сай азамат қосылып, жауды шайқай алынған, асылдан сабат толтырып, әзелді қынынша алынған. Ханның тақтан тайуы, басынан бақтың ұшуы мен базар тартылған дәуренің аңсау сарында жазылған толғаулар қазақ әдебиет тарихында әсіресе зар заман әдебиетінде көптеп кездеседі. Солардың бірі Орысхан Шөпшегі, кіші Мұхаммедке тізе біткен Орманбет ханның ордадан шыққан мезгіл суреттегі толғауында Құдабай ақын. Тегінде ноғай қазақ түбіміз бір, Орманбет хан ордадан шыққан күнде асан ата қайырып айтып жүрді толғаса шалғи жүрі бұл оқиғаны. Балпан балпан басқан күн, байұлынан асқан күн, Орманбет би өлген күн, он саған ноғай бүлген күн деп жырлайды. Жыраулар ел іргесін сөгіліп, хан басына қарауылды үйірілген заманның жеткенін айтып, сарыбайымға да салынатында кездеседі. Бұдан заманның қалпы көрінеді және тарихи дерек ретінде ауызша тарихымыздың құндылығын пайымдаймыз. Хан төренің саясатына қасқая қарсы тұрып, наразы ұлымен тіл қата білгендердің асан қайғы. Жырау үшін туған жер бәрінен де ыстық. Данагөй жырау қазақ хандығының құрылғандығын қолдағанмен ноғай ордасынан бір жылы бөлініп кетуін құптанбайды. Атамекеннен айырылған елдің ендігі тағдырының бұлыңғырлығын сезген жырау нәлет біздің жүріске деп налиды. Еділ менен жайықтың бірін жазғы жайласаң, бірін қысты сайлы қыстасаң, ал қолыңды баларсың, алтымен күміске десең енді бірді. Айхан, мен айтпасам білмейсің, айтқанымды көнбейсің, өзіңнен басқа хан жоқтай елеулі деген сөйлейсің деп замана сынынан бейхабар ханның саясатын ашсын қалады. Елдің болашақтағы тағдырының қауіп қатерге толы болатындығын сәуелікпен жырлайды. Бұл туралы әуезов алғашқы рет келешек заманның қоршығын сезіп соның белгі беріп болжап атқан асан қайғы деп жазды. Асан қайғы толғауларынан бастау алған осы тектес оқшау ойлы сарындар Бұқар, Тәтіқара, Марғасқа, Махамбет сынды ақын жыраулардың заманындағы әдебиетінде туын айналды. Бұқар жыраудың жоңғарлар шапқыншылығынан кейін әлсіреген халықтың келесі ұрыста қарсы тұрар қауқарының жоқтығын елге тек тыныштық керек екендігін ескертіп Абылай ханға наразылығын қатуы келесі шумақтардан айқын бейнеленген. Жырау ашуланба былай өтің мінін жарым ба өкпің мінінің қамын ба орыспенен соғысып деп хан қаһарынан сескенбей өз ойын еркін айтып ел мүддесі тұрғысынан сөйлеп ханға ескерту жасайды. уәлиханның айтуынша Абылай хан өз тұсындағы қазақ хандарының ешбірін жоқ шексіз билікті иеленген. Ал елдің бірлігін аңсап ел басқарған басшының шас қадамдарын көтере алмаған халық ханға қарсы көтерілді. Сол кезде шыққан көтеріліс ақын Абылай бота ханды сен өлтірдің, мейрамға не еді сенің жапқан жалаң? Жанайды бұл күнде босатпасаң, болады ертең жесір қатын балам деп халыққа ханға сес көрсетеді. Абылай ханның атына қасты айтылған наразы толғаулар Тәтіқарада да кездеседі. Жау жападан алғанда, ит етектен шалғанда, ұрыстан ерлер ырғысты, Абылай да жылысты дейді. Тәтіқара ақын айбарлы Абылай да ел азаматын жаумен ұрыс кезінде жау әскерін айтқай салғандығын сақталса Марғасқа жырау ей қатағаннан хан тұрсын кім арамды ан тұрсын ханнан мен қасқырсын қаралбасты бастырсын деп тұрсын ханның опасысына қарсы тепсіне сөйлейді. Бұл не деген сөз? Әрине ақын ең алдымен халық өкілі ел қорғаны сөз қорғаны екенін дәлелдеді. Бұқар жыраудың ел бірлігін көксеген көп толғауларының арасында керейқайда барасың атты белгі туындысының орны бөлек. Бөліне көшіп бара жатқан елді тоқтатып ханым жұрттың қабырғасы сетінемеуін ойлап қайырған қартты жалын мынау сөздері соның аяғындай керей қайда барасың сырдың бойын көбелеп сен қаштырды мен қоймын арғын аққан жебелеп азаматым барымды алыспалы келгенмін жақсы болсаң сенімен талысқалы келгенмін дейді. Осыны ірі кесек мінездер арқылы Абылай секілді ханды да қарашы халықты да татулықтан білетін Бұқар сөздері аз емес. Жырау өлеңдері қашанда қазақ елінің еркіндігі мен ертегінің толғауымен қалды. Жыраулар өмір шындығын ашып бейнелеуде ел басқарған
Halkıtların kefliklerin ayamay sınırlar, sınıfta aşı olsa da, aşı vayt varkılı, ұлттық поэзиядағы дақта отырын отырынып байланды. Сонымен қатар жыраулық поэзиядағы жауға қарсы тұра білген батыл башының ерлігін жырлау, мадақта өлкісінде көркемдік құрал ретінде пайдаланды. Осыған қатысты бірнеше мысал келтіріп кетейік. Үмітей жырау, 20 жасында толғанда, қалмақпенен соғыс болғанда, шаршының басын тапқанда, абылайлап шапқанда деген толғауы, Абылай ханның айбынды келбетін көз алдыңызға әкеледі. Ал келесі, қалмақты қуып қашырдың, қалмаққа ойран салдырдың, қабынбай, бөгенбай деп деген жыр арқылы елді жолдас ететін хақ батырлардың ерлігін паш етеді. Ал бөгенбайдың қалмаққа қарсы тәуелсіздік күресі жолында мерт болған мезгілінде айтылған көңіл айту жырында ақын батырды Алатауға, Ордаға, Болатқа, Қорғасынға бүркітке балай. Ақын үшін батырдың биіктігі жай ғана биіктік емес, Алатаудай биік, Қарқаның жай ғана оқ емес, Қорғасындай оқ. Тегеуірінде бүркітте екендігі әдемі суреттерді толғаулағы теңеулер жарасында үйлесім тауып отырады. Осы іспеттес мадақ толғауларды Бұқар жырауда да кездеседі. Бұқар Абылайдың ойыны кереметте ел басқарушылық қасиеттерін танып отырып жырға қосады. Ай Абылай, Абылай, ақ сұңқар құстай тіледің, қылышын тасқа біледің деген жолдары Абылайды сұңқар құсқа теліп, жаудан қаймықпайтын, әрі жеңбей қоймайтын, ер азаматтың егір келбетін сомдығы ұмтылса, Бөгенбай ерден тіпті басқа толғайды. Қиядан пиху төгілсе, аттың басын тартпаған, қисапсыз қол көрінсе, қорқу жадан қайтпаған. Тәтбір шығармаларының негізгі идеялық тұғырында ел тәуелсіздігі мен ел тұтастығы мәселесіне азаттық жолында ерлік мұраттарға айналды. Олай болуы заңды деп. Себебі ақын өмір сүрген кезең қазақ халқының тағдыры қылышы, қылыш жүзінде тұрған нағыз жаугершілік мазасыз уақытта нақтылап айтқанда бір жағынан жоңғар шапса, бір жағынан қара қытай қаспап қалып, енді бір тұстан орыс отарлауға бел шешіп кіріскен аласапыран заманға сай келді. Осындай жау жағадан алғанда бөретектен тартқан қиын қыстау кезеңдегі ел тағдыры ұлы хандардың көрегін саясаттан кейін ержүрек батырлардың қолында болатын. Алталашты атаян тұлғалы батырлармен бірге жау шебінде күн кешіп, небір қырғын шайқастардың куәсі болған Тәтбір ақынның ерлік мұраттарды жырына арқа етуі мүмкін емес еді. Сондай бір сәтте жауынгерлік ерлікке жігер беріп, намысты өту мақсатын шығарған ақынның қамыстың басы майда, түбі сайда, Жәнібек шақшағұлы болатын айза, алдынан су артынан жабысқанда ер жігіттің ерлігі осындайда. Бөкейдай сағыры менің дулаттағы, дәріптерді маңдайдай қыпшақтағы, өзге отырып қайтсада бір қайтпайтын сары менің баяндай уақыттағы деп деген жыр жолдары қазақ елінің нағыз ерлік ұранына айналды. Осы өлеңін дүниеге келу тарихына тоқталатын болсақ, Тәтіқара Бөгенбай қолымен қалмаққа қарсы шабуылдарға қатысып, өзінің жалынды жырларымен күресіп аттанған. Қазақ әдебиеті тарихы сөз болғанда адапты сыймай даттап өту мүмкін емес. Елдің ерлігін, елдігін жырлауда одан асқан ақын табуда қиын шығар. Сүйінбайдың 1847 жылғы қаржарда қырғыздың 47 тілде шоңақаны қатағанды тізе бөктіріп, ойсыраты жеңіп ел мерейін көтерген зор мәдени оқиға болды. Ақиық ақынның жырында қазақ халқының барлық ру тайпалары, елдің бүтіндігі мен бірлігі, азаматтардың ірілігі басқақтай сипатталды. Сүйінбайдың Қарасай, Наурызбай өтеген сынды сайыптыран ерлерді жырлай отырып, ел рухын көтеріп, қазақ тарихында тағы бір тәу өткізіп шағығандай ғанибет. Бөрілі байрақ астында бөгіліп көрген жанымен, бөрідей жортып кеткенде бөлініп қалған жанымен, бөрі басы ұраның бөрілі менің байрағым, бөрілі байрақ көтерсе қозып көтеріп қайдағым, дейтін Сүйінбайдың сөздері ақындық батырлық ұранға айналып кетті. Бөрілі байрақтың астарында қазақтың ғана емес, барша түркі жұртын көп басқып көне тарихы жатқан жоқ па? Бұл таратып айта берсек, қазақ әдебиетінің ұлт тарихының байланысы тұстары жарқырап ашыла түседі. Осыдан 550 жыл бұрын бабаларымыз қазақ ханының іргетасын қалады. Осы ғасырларда халқымыз талай ауыр тарихи сыннан өтті, қырылды, үдіре көшті, бірақ ел тұтасын ұстап қалды. 20-ші ғасырдың соңында егемендігін тәуелсіздігін жариялады. Ұлт болып ұйысты, әлем көркіне өз орнын ойып алды. Өзі шекарасын рәсімдеді. АқШ, Ресей, Қытай сынды ядро елдермен стратегиялық әріптестікке қол жеткізді. Ән ұраны, көк байрағы, ел таңбасы, президенті бар толыққанды қазақ елі тарих сахнасына шықты. Ұзағына сыйдырды. Назар көптіңдарыңызға рахмет. Басшылығымен Астанада өткен алқалы жиын өтті. Сол жиында жақсы мәнді баяндамалар болды. Сол баяндамалардың бірі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы Берекет Бақытжанұлы Тарбаев жасады. Ол кісі өздеріңіз білесіздер, осы салаға байланысты докторлық қорғаған ендеше қазақ хандығы қалыптасуының этникалық және саяси алғы шарттарымен баяндамалар. Рахмет, құрметті зиялы қауым, құрметті бүгінгі конференция ұйымдастырушылар.
бүгүнкү мына болуп аткан конференция эң алды менен биздин казак элинин, казак мемлекеттигинин дамуунун көрүнүшү. Жакында гана мен осы тарих институтунун ардагерлерине бир мындай аңгыма эстеп эдим. Ошол жерде сонун айткым келет, ал бүгүнкү жыйында катышып бар. Осыдан туура 50 жыл бурун, шамамен сол 65-66 жылдары болуу керек. Сол кездеги тарих институтунун бир нече мамандары азырса мына казак кандынын тарихына катышты жазбалар деген жыйнакты орус тилине жазуучу авторлор жогору бийликке кат жазган экен. Келеш жылы казак кандынын курулганына 500 жыл толот. Сону ылайыкты атап өтүүгө уруксат этиңиздер деп. Өкүнүчкө орай келген катта былай деп жооп берген экен. Келеш жылы биз ул октябрдын 20 жылдыгына дайындап жатырбыз. Казак кандыгы ол эч кимге керек эмес деп. Содан бул энди келүүсүзга туура мына бул энди сол кездеги жагдай неден көрсөтөт? Казак калкынын улуттук мемлекети саясий жагынан келгенде былайча айтканда дербестиги жоктугун баары жогору жакка байланыштуу сол тойланбай калды. Дегенмен де эмне 50 жыл өттү, сол кездеги бийлик, сол кездеги мемлекет жок, ал керисинче шындык жатпайт экен. 520 жылдыкты биз мына тәуелсиздик алгандан кийин быйылдан баштап тойлоп жатабыз. Энди бул жай кырсык ретинде ал энди казак кандынын курулуу маселеси әрине ол бір ғана саяси оқиғаның нәтижесі емес. Елбасы кезінде 1999 жылы өзінің тарих толқында атты кітабын жазған кезде қазақ хандығына байланысты мынандай ой жазып еді. 15-ші ғасырда құрылған қазақ хандығы бүкіл Орталық Азиядағы алғашқы ұлттық сипаттағы мемлекет болатын деді. Бұл дегеніміз тек қана саяси оқиғалардың жемісі емес, сонымен қатар этникалық үрдістердің де жемісі. Олай болса, 15-ші ғасырдың ортасында құрылған қазақ хандығы ең алдыменен этникалық үрдістердің, этникалық дамулардың нәтижесі болу керек. Олай болса, осында шама қысқаша уақыт алып, осыны талдап беріп отырсайын. Жалпы тарихта халық бір күнде, бір жылда құрылмайды. Жалпы этногенездің басталып, оның ұлттық сипатқа жету үшін кем дегенде 2-2,5 жылдай уақыт керек екен. Біздің отандық тарих ғылымында қазақ халқының этногенезі сонау қола дәуірінен басталады. Ал этногенездің қозғаушы күші ол бір типті шаруашылық. Міне осы этногенез 15-ші ғасырдың ортасында ұлттық мәресіне жетеді, халықтық дәрежеге жетеді. Осы ортада бірнеше кезеңдерді бастан өткереді. Сол соңғы кезеңдердің бірі 13-15 ғасырлар аралығындағы этникалық үрдістер. Әрине түрік қағанаты дәуірінде оған дейінгі үйсін қаңлы ғұн сақ дәуірлеріндегі этникалық үрдістердің өзінің ерекшеліктері болды. Ал 13-15 ғасырлардағы этникалық үрдістердің тек қана өзіне тән маңызды басты ерекшеліктері болған екен. Мен солардың бір екеуіне ғана назар аудартайын. Жалпы моңғол жаулап алушылығы Шыңғысхан бастаған Дешті Қыпшақ аумағында біршама саяси картаны түгелімен өзгертті. Сол кездегі Хорезм мемлекеті Қыпшақ хандығы толығымен жойылды, бірақ этникалық үдерістер тоқтаған жоқ, уақытша ғана тежелген. Гумилевтің айтуы бойынша 100 жылға жетпей түрік мұхитына құйылған шелектей ғана моңғол суы тез арада сіңісіп кетпейді. Бұл енді теңеу ретінде айтылған термин, негізінен бұл жерде түріктену немесе қыпшақтану процесі. Алтын Ордада осы қыпшақтану процесі бір ғасырдан кейін этникалық үдерістерді жаңа сатыға көтереді. Оны біз білеміз. Өзбек хан үстінде ислам дінінің ресми дінге айналуына байланысты алғаш рет өзбек этноқауымдастығы пайда болады. Бұл 14-ші ғасырдың бірінші жартысы. Ал одан кейінгі алтыдағы саяси дүрбелеңдер ең алдымен мемлекет екіге бөлінді. Оң қанат, сол қанат. Сол қанаты біздің Қазақстан аумағы. Тарихшылардың айтуы бойынша 14-ші ғасырдан 70-80 жылдардан бастап көшпелі өзбектер деген атауды қабылдай бастайды. Немесе атала бастайды. Ал осы көшпелі өзбектер мемлекеті тарихшылардың айтуы сол кездегі деректерде үш тайпалық топтан тұрған екен. Рузбек ханның айтуы бойынша біріншісі маңғыттар, екіншісі сибандықтар,
Üçüncüsün, Rüzbek'ın Kazaklar deyip atağın. Erine o güzde Kazak kandığı kurulganı deyin. Al Kazak kandığı kurulganı deyin, bunu şartı türde orta ejendik taybalar deyip atağa bulat. Uytken osu orta ejendik taybalar, taybalardın köşkün Rüzbek'ten bölünü uğana, Kazak kandığına kuruluna alıp bilgene gelin. Neyse bunu biz orta ejendik taybalar deyip atırmız? Uytken Mağıt ulusunda ömür sürgün taybaların bərin, şansba deliklerde Mağıtlar deyip. Şiban ulusunda mekendegin taybalarda Şibanlıktar. Al nege orta ejen ulusunda mekendegin taybalarda orta ejen, orta ejenlikler de atamasına. Әбілқайыр хандығы 15-ші ғасырдың бір бас кезінде күшейіп тұрған кезде бұлардың барлығы бір көшпелі одақ, көшпелі өзбектер деген қауымдастықтың құрамында болды. Бірақ та ұзақ болмайтын еді. Өйткені Әбілқайырдың артында тірегі әлсіз еді. Ал және бір ерекшелігі Әбілқайырдың ата-бабалары жошылыс шығыс дешті қыпшақ аумағында ешқашан да жоғарғы билікте елінбеген. Жоғарғы билік негізінен орта ежен ұлысында орта ежендік әулеттің өкілінде болатын. Барақ хан кенеттен қайтыс болғаннан кейін оның ұрпақтарына билік тимей қалды. Кейін оның Керейменен Жәнібек жалғастырған білеміз. Міне енді осы көшпелі өзбектердің этникалық құрамын талдау барысында мынандай жағы тұжырымдар айтуға болады. Қазақ этногенезінің негізін қалаған немесе қазақ хандығына этникалық күш болған, тірек болған тайпалар айналып келгенде біздің өзіміздің қазіргі қазақ халқының шежіре құрамында кездесетін тайпалар екен. Оны қалай дәлелдеуге болады? Мысалы, ешбір жазба деректе Керей мен Жәнібектен ерген тайпалардың атаулары аталмайды. Белгісіз сияқты. Бірақ та зерттеудің басқа тәсілдері бар. Мысалы, 13-ші ғасырдың басында құрылған орта ежен ұлысындағы тайпаларды былай білуге болады екен. Рашид ад-Дин бірінші томның екінші кітабында орта ежендік ұрпақтарын көрсету барысында орта ежендік ұлдарының, немерелерінің, шөберелерінің әйелдерін айтады. Және әйелдері қай рудан екенін айтады. Өкінішке орай деректердің көбінде сол рулардың бірталайының аты өшіріліп қалған, аудармашылар аударылмаған. Дегенмен де 30%-ді сақталған екен. Қарап отырсақ, ол жағы орта ежен ұлысының билеуші әулеттің алған әйелдері кімдер? Қоңыраттар, наймандар, алшындар, арғындар, қаңлылар, жалайырлар. Яғни қазақ үй және үйсіндер. Оларда үйсіндік береді, бұл айналып келгенде бүкіл үйсін тайпалық одағы. Міне бұл тайпалар, біз тайпалардың бірлесігін орта ежендік тайпалар деп атадық. Өйткені осы ұлыстар бірнеше ғасыр бойы мекендеген, міне осы ұлыстардың бөлінуі қазақ хандығына алып келген екен. Өкінішке орай тарихнамада бұл жөнінде теріс пікірлер болды, оны білесіздер. Евроцентристік көзқарастарға негізделген тұжырымдар, теорияларда көшпелілерде мемлекеттің болуы мүмкін емес деген ойлар айтылатын. Соның ең бір ашық түрдегі көрінісін жазған Чулышников деген тарихшы болды. Ол қазақ хандығының құрылуына қатысты Керей мен Жәнібекті қарақшы деп, оның айналасындағылар қарақшылар деп жазған тұғын. Бұл 1924 жылы Орынборда шыққан кітабында. Бір қызығы, өзі кәсіби жағынан тарихшы болмаса да, Мұхамеджан Тынышбаев қолына қалам алып, Чулышевтің кітабын әрбір сөзін асыл сызып талдаған екен. Және кітабынан 100-ден аса қате табады. Қазіргі біз айтып тұрған плагиат дегенде, сол кезде Чулышев өте жақсы пайдаланған екен. Велиаминов Зерноптың айтқанын, Рашид ад-Диннің айтқанын бәрін өз айтқандай пайдаланған. Мен осы жағынан дәлелдеп беремін. Екіншіден, қазақ Керей мен Жәнібектің соңына ерген адамдар қарақшылар емес, ол мындай тұжырымы деп. Кем дегенде осы Керей мен Жәнібектің ұлысында бірнеше ондаған жылдар бойы өмір сүрген тайпалар болатын дейді. Әрине ол кезде деректің жоқтығынан және кәсіби тарихшы болмағандықтан Тынышбаев ондай толық дәлелдей алмады. Ал дегенмен де оның ойы, тұжырымы дұрыс болатын. Мен өзімнің кейінгі зерттеулерімді Керей мен Жәнібекті қолдаған ру тайпалардың кем дегенде бірнеше ондаған жылдар емес, бірнеше ғасырлар бойы осы орта ежен ұлысында шығыс дешті қыпшақ аумағында өмір сүріп, орта ежен ұлысында мекендеген тайпалар екен. Соған көзім жеткіздім. Міне осы тайпалардың бөлінісі саяси оқиғалармен қатар жүріп, қазақ хандығының құрылуына алып келеді. Ал енді осы көшпелі өзбектер мемлекетінің ыдырауы айналып келгенде этникалық жағдайлармен тікелей байланысты.
Неге десеңіздер? Жалпы талипта бір оқиға болса, ол кездейсоқтық. Бұрын соңды болмаған бір оқиға болып кетсе, кездейсоқтық. Ал екінші сол қайталанса, оған тарихшылар назар аудару керек. Ал сол оқиға үшінші қайталанса, онда ол заңдылық. Тарихшылардың міндеті сол заңдылықты ашып беру керек деп ойлаймын. 13-15 ғасырсы, 14-15 ғасырларды сондай кездесу оқиғалар болады. Моғолстан дейтін мемлекет құрылды 1348 жылы. Қан негізін қалаған 17 жасар жігіт Толық Темір. Әбілқайыр хан болды. Әбілқайыр хандығы деген негізін қалаған 17 жасар Әбілқайыр. Немесе Қырымдағы қажыгерей. Қарап отырсаңыздар, яғни 17 жасар балдардың 16, 17, 18 жасар балдар, олар күреспен келе алмай, оларды билікке әкеледі. Жергілікті этникалық күштер, яғни айтқан жерде ру, тайпа, көсемдер, әмірлер, бектер. Неге? Шыңғыс хан заманында ондай емес еді. Шыңғыс хан заманында хан әулетінің өкілдері күресіп жүріп билікті тартып алатын. Яғни 14-15 ғасыр заманның өзгерген кезі. Моңғолдық фактор азайды, керісінше жергілікті этникалық күштер басымдық ие бола бастады. Олар енді тек қана ханның бұйрығын орындап қоймай, мемлекеттің, биліктің, саясаттың шешім шығаруына ықпал жасай бастайды. Әбілқайыр да билікке келген кезде 1428 жылы осындай күшпен келіп еді. Арнайы тарихи Кухистани деген еңбекте 71 ру тайпаның қолдағанын көреміз. Ал 57 жылы бар болғаны 17 тайпадан. Яғни Әбілқайырды жергілікті ру тайпа көсемдері қолдамаған. Ал Керей мен Жәнібектің арасындағы билікті қанықты бірге құрды деп айтамыз. Ал олардың ішінде Керейдің қан сайлауы нені көрсетеді? Негізінен Керейдің әулетінде билікке тек қана оның атасы Тоқтай-қай келген. Оның өзі 2-3 ай ғана. Ал негізінен Жәнібек билік керек еді. Бірақ биліктің қыпшақтануы немесе қазақыланды дәстүрі бар. Тіл, дін бәрі өткеннен кейін де билікті мұралануда моңғолдарда билік әкеден балаға, баладан немереге тура берілсе, ал қыпшақтық дәстүрде немесе қазақ дәстүрде билікке үлкендік принцип, яғни сол әулеттің жас үлкені келеді. Керей мен Жәнібектің қан сайлауына қарағанда бірінші болып Керейдің қан сайлануы жергілікті дәстүрдің жеңіске жеткендігін көрсетеді. Міне осы билікке де осы дәстүрдің келуі біз айтамыз. Жаңадан құрылған мемлекетке халықтық, этникалық сипат бердіміз. Сол кезде болған қазақ сөзі міне 500 жыл болып өзінің мәнін жоғалтқан жоқ. Қазіргі кездегі Қазақстан Республикасындағы республикасын құрап отқан қала этностың атына беріліп отыр. Сол кездегі пайда болған қазақ хандығы деген саяси термин сәл-сәл өзгерсе де мемлекеттің жаңа формасына Қазақстан Республикасына беріліп отыр. Ал сол ғасырда пайда болған Қазақстан деген атау біздің еліміздің, жеріміздің атына беріліп отыр. Тыңдағандарыңызға рахмет. Біз 10 минуттан сұрап едік, бірақ 3 баяндама ұсынымыз 1 сағат сөйледі. Сондықтан енді соңғы баяндама Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің Шығыстану факультетінің Қытайтану кафедрасының меңгерушісі, белгілі қытайтанушы ғалым Айбижан Мұхамедханұлы, қазақ хандығы құрылуының тарихи негізі деген баяндама келесі сөз сізде. Бүгін өте маңызды конференция болып отыр. Қазақ халқының этнос кеңесі, қазақ халқының этнос кеңесі, қазақ мемлекеттің этнос кеңесі деген тақырып осы конференция деңгейінде аз зерттелді. Қазірге дейін бұл тақырыптың маңыздылығы соншалықты бірнеше рет баспасөзге ашық пікірталастырған болатын, ал осы салада біз үлкен еңбектер жарыққа шықты. Бұның себебі неде? Бұның себебі ұлттық тарихымызда қазақ хандығының құрылуы, қазақ мемлекетінің қалыптасуы ретінде тарихи дәуір көретін дерес болып қалады. Жоғарыдағы әріптестеріміздің көзқарасына негізінен ұқсас, менің көзқарасым дегенменен өзімді толықтыратын тұстары бар. Мен соңғы бақылайын. Тақырыпты біраз жазған едім, қысқартып ең негізгі концепция тұжырымдарын
Кезгерген үлкен қалыптасуы менен ұлттық мемлекеттің құрылуының тәрбие алу шарттары болады десе, ол шарттарды бар тәрбие даму барысында бірге алмасатындығын ескеруіміз керек. Ұлттық мемлекет белгілі бір этникалық негізде қалыптасады, ал белгілі бір этнос, ұлт салыстырмалы түрде тұрақты бір географиялық ортада өсіп өну процесін бастан кешіру арқылы қалыптасады. Біз аталмыш мәселеге осы тұрғыдан алауыздар көреміз. Ал бұл мәселеде тарихи тұрғыдан алғанда мен төрт кезеңге бөліп қарастырамын. Бірінші жоғарыдағы әріптестеріміз айтқандай қазақ халқының өз өнген негізгі алтын бесігі қазіргі қазақстан аумағы екендігін бұл жұтпас тарихи мәдени фактілер дәлелдейді. Ал біздің заманымызға дейінгі 7-ші ғасырдан біздің заманымыздың 1-ші ғасырға дейінгі осынау Евразия сапарасында өмір сүрген ұлы көшпенді халықта сақ деп аталған парсы тілінде, ал осы сақтардың ішінде көптеген ұлыс құрулардың қолданылғаны шынды. Сондықтан бұл сақтарды тек қана үнді еуропалық еді деп қана қарауға, немесе түркі тілдес еді деп кесіп шығаруға келмейді. Қазіргі зерттеулердің нәтижесі айтып отырсақ, сақтар батыс бөлігі үнді еуропалық тіл жүйесінде болса, шығыс бөлігі түркі тіліне жақын болғандығы анықталып отыр. Ал енді осы сақтардың келіп шығуы жөнінде белгілі археологтардың ғалымдардың еншілерінің ақш елдің зерттеулеріне сүйенетін болсақ, бұл негізінен сақтар менен мүсіндердің тұтасып жатқандығын байқаймыз. Кеніштердің өзі айтады, сақ үйсін мәдениеті бір әдеби құрылыстың екі кезеңі десе, тақшып олардың арасында көптеген комбинеттерде ұқсастық бар екендігін дәлелдейді. Ал енді Қытай деректеріне жүгінетін болсақ, біздің заманымызға дейінгі 1-ші ғасырда жазылған тарихи жазбалар яғни Шизи деген еңбекте төрт мемлекетті бір жүйеге қойып жазады. Мысалы, Шизиді айтады, Үйсіндегі Ферғананың шығыс оңтүстігінде шамамен 2000 шақырым жерде тұрады, көшпенді мемлекет малмен көшіп қонып жүреді, құндарменен салттас. Ханы Даванның батыс солтүстігіндегі шамамен 2000 жерде тұрады, көшпенді мемлекет ұлы өзілерменен, ружыларменен салттас. Янсай ханыларменен ханылардың батыс солтүстігінде шамамен 2000 жерде тұрады, ханыларменен салттас. Ұлы өзілер Ферғананың батысында шамамен 2300 шақырым жерде тұрады, жердегі Абу Даниясының солтүстігінде тұрады, көшпенді мемлекет малмен көшіп қонып жүреді, құндармен салттас дейді. Демек бұл жерде Сымашияның жазып отырған дерегінде төрт елді қатар қойып баяндауы, өйткені олар салттас бір мәдени типтегі этностар болып табылады. Бұл деректерден біз Орталық Азияда негізінен қалалық мәдениеттегі яғни құндармен салттас және қалалық мәдениеттегі құрып әдеттер құндарға ұқсамайтын екі типтегі этностардың өмір сүргендігін және олардың ғұн империясына бағынышты болғандығын аңғарамыз. Түркілердің қалалық және далалық болғандығы жөнінде Махмуд Қашқаридің еңбегінде де айтылған болады. Сондықтан Үйсін, Қаны және Алан Янсай елдері Қазақстанның аумағында ең алғаш бір типтес құру тайпалар негізінде құрылған аймақтық алғашқы мемлекеттік құрылымдар. Олар өз құрамында ертедегі сақ, теграхауда сақтар және үйежілер элементтерін сіңіріп, бір саты жоғарыда деңгейге көтерілген этникалық топтар болып табылады. Сондай ақ олар қазақ халқының арғы тегін құраушы ең алғашқы этникалық база болып табылады.
Kazak halkının unut bolup kalpası prosesi de memleketin memleketliliğinin alkaşta bastav közleri de osalardan bastalat bir esimdeyiz. Al ikinci kesin Türkü dövründen bastalat. Batıs Türk Kağanatı, Köktürktür, Ortalık Öğürü, Bokan Kazakistan Omarı'nda Türk Mədiniyetin tamırı gelende sinirilgeni belgede. Mine osu tuşta Kazakistan Omarı'nda almaştı Üysün Kağlı Yansay Yalandar, etno toplarına Tula, Türküş, Karlı, Teli, Basman, Oğuz, Kıpçak siyası, yani de köptegen etnikalık toplarına gelip Toğusunun neticesinde bir yönde etnostu transformasiya kürülgün bulan. Demek, osunun neticesinde aydı Kazakistan Omanı'nda o bezde tırdık cüyesinde harlok tır cüyesinin kalpastanlığı baykaladı. Al edin 13. kasırda 3. kedenin almaydı. Osa 8. kasırdan geyinde devirde. Ortalık Asya'da İslam dininin birtindep taralığına baylanıştı. Ortalık Asya'daki etnomedeniyetin dağılığı bağıtı menen sifatı tübögöyde özgürü bastadı. Əsiresi, Karakam memleketinin 10-cı asırda İslam dinin memleketi dinindep jariyalauına baylanıştı. Ortalık Asya yerlerindeki dünya tanımı, ömür sürü közbarası, turmuş salgı menen moraldık etikalık ölçemlerinde aydarlıktay özgörsüzdür orınlandı. Jana mazmundar sınırıldı. Sonumen Katar, Ortalık Aziya yerlerinde de əlumetlik şarvaşlarımızı dağılığına baylanıştı. Aymaqtık etno mədiniyetinde aydarlıktay aymaşlıklar orınlandı. Al odan kiyinde 12-13 asırda keletin olsa kezden bir kezden bir esepkenet. 13 asır men şartlı kürde 15 asırda bir Karibi kezinde balığa gelip. Mangullardan bağıdır jorba, aldı menen mangul üstündeki o kezde öz alında ru tayfa, ınık memleket ol kurban, Türkü adın cüyesindeki Nayman Kereç jene de basqa da Qaradıklardan tas talqan çıkarıp, olardı Ortalık Aziyaga yaki Kazakistan aumağına akil ıgıstıgan bolat. Olardın soğunan Şıngıstan Jorugı Ortalık Aziya memleketi menen Şıngıs Europa yerlerin bağındırdı da 1725 jılı Şıngıstan bağındırgan yerlerin özünün ұрпақтарына енчилікке бөліп берген болады. Мінекей осы енчилікке тиген негізгі аумақ та Жошы ұлысын алыптасты, Жошы Қыпшақ ұлысы деп атанатын аймақ негізінен қазақтың етно территориясын қамтыған деп айтуға болады. Әрине басқа да Шағатай ұлысы және Көкітай ұлысындағы құрамында этникалық қазақ топтары да болған, бірақ олардың арасында тек үзіліс болған жоқ, өзара байланыстырыс болды. Міне осыдан Жошы ұлысында Қыпшақ ұлысы негізіндегі құрылған ұлыс мемлекет, ал осының Қыпшақ тілі негізіндегі мәдениеті. Ақорда хандығы негізгі мәдениеті, тілі, әдебиеті, этникалық құрып-әдет салт дәстүр дүние көзқарасынан бірыңғайлы бір жүйеге өткендігі мәселесі. Демек, Орталық Азиядағы ұлттардың қалыптасу процесінде 15-14 ғасырға келгенде ұлттық айырмашылықтар, яки этникалық айырмашылықтар айқындала түсті. Өйткені қазақ этно территориясы Ақорданың айналасында қалыптасқандықтан. Әбілқайыр хандығына келгенде қазақтарды жатсынатын яки болмаса оған қысым көрсететін құбылыстар жайдан жай емес, ол ұлттық мүдде ғана емес, ол жерде топтық мүдде ғана емес, ұлттық арасында тұр, көзқарастың жатқандығын байқаймыз. Сондықтан ал қазақ этникалық топтардың көсемі болған
Керимен Жәнібек өз ұлттың бірлігі деп көздей отырып, ол кезде ұлттық тәуелсіздікке қаратай ұмтылыс жасады. Міне осындай тарихи оқиғалар, тарихи орайды пайдалана отырып, Керимен Жәнібек Әбілқайыр ханнан өзінің елін бастап шығып, дербес мемлекет құрылуының ар жағында не жатыр? Ар жағында ұлттың қалыптасуы, ұлттық мүдде жатыр. Ол тек қана белгілі бір оқиғалардың белгілі бір оқиғаны бөлініп шығудың салдары емес. Ол тарихқа қарайтын болса, көптеген ұлттық ұлы оқиғаларда, ұлы өзгерістерде қағандықтардан бөлініп шыққан тоқтар көп болған, оның бәріне ұлттық билік қалыптасқан жоқ. Тек қана қазақ мемлекеті болғандықтан ғана, қазақ ұлты қалыптасқандықтан ғана қазақ қанды да қазақ мемлекеті құрылып отыр. Бұл жерде бір түрлі мәселені айтқым келеді, уақыт қысқа. Бұл жерде ұлттың қалыптасуы мен мемлекеттің құрылуы біз әлем тарихымен салыстыратын болсақ 15-16 ғасырда бүкіл дүние жүзіндегі капиталистік ұлт яки капиталистік этноспен шендесіп жатады. Бұл жайдай жай құбылыс емес, жайдай жай құбылыс емес. Сондықтан ұлттың қалыптасуы мен мемлекеттің өсуі екеуі диалектикалық қатынаста. Ұлт қалыптасады екен, ұлттық билік қалыптасады, ұлттық мемлекет құрылған. Бұл 15-16 ғасырларға тән құбылыс. Ал сонымен бірге мемлекеттің қалыптасуы ұлттың өсіп жетілуіне үлкен әсер етеді. Демек ұлт пен мемлекет арасындағы екеуінде осылай тығыз диалектикалық қатынас бар. Демек біз қазіргі заманда қазіргі кезеңде тәуелсіз Қазақстанның құрылуы біздің ұлтымызды жаңа сапаға көтеретін бірден бір мемлекеттік ұлы аппарат қозғаушы күш деп есептейміз. Жалпы көзқарасты алып айтқанда менің айтпақшы болғаным қазақ этносы яки қазақ ұлты алдымен қалыптасқан соның нәтижесінде ұлттық мемлекет құрылған ал ұлттық мемлекеттің құрылуы қазақ халқын өсіріп кетті. Рахмет. Жалпы бірінші отырымды біз аяқтап қалдық. Осында жаңарбек апамызды біз құрметтедік. Сол сияқты арамызда да өткен ардагер ғалым 80-нің сеңгіріне шыққан белгілі профессор Бабаш Әбілқасымов ағамыз отыр. Ол кісі арнайы келген. Осы жиынға білесіздер Әбілғазы Бахадырдың терапия шежіре түрік шежіресін ол кісі серіктен соның жұртшылықтың игілігіне ұсынған. Қазір бір ауыз сөзді осы Әбілғазы Бахадыр және қазақ хандығына байланысты бір ауыз сөзді ағамызға берсін. Сонымен осы бірінші отырысты қорытындыласақ. Рабиға Сәтуғалиқызы зерттегеннен кейін бұл татар
Kazaktardın, Tatar halkının eski küşü emes, özümüzdün Kazaktın aktörü jazgan, jana Kazak bunun eski küşü Kazak halkının mekendi birinci rette aytıp osu kitapka barakçılardın, baskılardın konumunda olduğunu oğaz kurusu etnikli dəlil tuttu. O kuralıydı. Aytıqan bulur. Kutluğu sonda. Benim elde ilk durmanım sol Jamilat Tavarek'un keyin tıkata desipte olad. 17 çadırın basında şıkkan Əbil Qazı Bahadır Khan'ın Eyvanı Khan Şecre'yi durup Türk Şecre'si degen kitabın ben sonun tılın zeptegin bulad. Tılın zeptegin durup onun elde kitabın tarihine da onun içindeki aydılgan ergümelerge de ben okudum da deyin makalada jadıp jürdüm. Bırak bizim en bir okunuşçısı bir gün jazmanımızı birimiz okuyu bilmeyimiz. Na əsrisi Əbil Qazının Kazak Tural ne jazdı degende deyteyim. O kısının kitabının bir tarafı Sarayışık'ta bulunan Kazak kanlarının tarihi değil. Ne o Joşu'dan beri karay kendin Kazak kanlarının. O sıcağın buna tarihçilerin en müddetlerini kova etilmez. Ne materyali için 15. 13. asırdağın Kazak sırrı materyaller deyin kitap şıkkı o yedirdi. So kitapta da bir ağız söz yok. Əbil Qazının şeceresi kuralı, ondan o materyaller kuralı. Әбіл Қазыны айта беретініміз, бұл кісі өзі жай тарихшы емес, кәдімгі оқыған өз заманының білгірі аталған еді. Өзі кітабының кіріспесінде айтады, мен осы Құранда, Иранда менен артық тарихты білетін адам жоқ деп қояды. Енді ол өз бір жағынан асырай, мен білмей қалмасам жоқ деп қояды. Sonra Əbil Qazının Sarayışıkta bulunan kanlarının sonu Jenbek kan değildi, Əz Jenbek değildi onda da. Osu bizim Əz Jenbek'imiz bir kanın emesi yok diyeyim. Şuan karakanda. Ne Kazak kan doğu kurulur onun kezinde Əz Jenbek. Bir bölük ana 14. asırda Əz Jenbek bir bölük yok diyeyim. Bırak onun tarihçiler anıtlar yatar. Ajdan Bekti katkı maktaydı. Öz zamanının en bilgir, akıllı adam oldu. So Ajdan Bekti'nin zamanında, son 14 asırda mümkün endek batı ülkeye buladı. İslam dini birinci bol Ajdan Bekti'nin tüsünde girdi deyip, onda dəlildir benim getirmeydi. Bunun keyingi onun balası atmış kalıp oturup ot sonday zalim ban boldu özünün kat korku hani sultanları ban boldu solardın ben öldürüp sok roşun tıkımına kanın en son kısa sol boldu nar boyunlu atmış kalıp oturup bir kayıplı kanımın kesildi de bayadı. Sonra Kazak dediğimiz Kur'an'da Əbil Qazı'da Kazak kanlar deydi. Dostun yedi kırşelerde bir gözünden bölünüp etken rekli adamlardı Kazak kılıp etkili. Bana kanakanda Kazak dediğinin de iki sınıfı iki okumu bozdu koydu koydu. Bundan kıyın edip benim cevabı kumulu durayım dediğini tut. Əbil Qazının şekilesini o su tarifçiler bu aytmayın. Aytmayın sebebi yandana böyle Arap grafikası bin yazılan olmadıktan olup gerek. Bundan basit Əbil Qazının 17. asırda basındarlı bütün tarifçiliği baytar edin. Az bu su kumulu durarsanız
Arapça okuyamayabilirsin, sen gittir, sok. Şimdi ben Kazakça avdurmam mı? O iki ret basılmış. Bak şimdi gün sözü gün. Bana kendimiz yerde uçurdu ayıp kalayım bak.
деп отырады екен. Патшөрнеге жақсы сөз өзі. Осы жерге тұр келемін патшөрнеге. Мен де сол алға Абдухаз туралы білетінімді сіздерге назарларыңызға ұсынып отырмын. Керектесеңіз мақалада жазамын. Rahmet ağa. Şimdi osmen birinci otursuzluk ortamda şey arası barışar, sonra ikinci ikinci otursuz şalvasa. Tündağın dağın şu mümkün rahmet. Ekinchi o'tirishimiz saat 11:50 ga boshlanadi.